Алматы қаласының 2023 жылдың қорытындысы. 2023 жылдың 10 айында өнеркәсіп өнімін өндіру көлемі 1,4 миллиард теңгені құрады. Субсидиялауға, несиелерге кепілдік беруге және гранты қаржыландыруға 9,1 миллиард теңге бағытталды. Жаңа стандарттар бойынша 2 бастапқы медициналық санитарлық көмек орталығы және 1 жаңа емхана ашылды. Резидентураға 136 грант, орта медициналық қызметкерлерге 1116 грант бөлінді. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша биылғы жылдан бастап, жастар практикасы бойынша еңбекақы 30 айлық есептік көрсеткішке дейін ұлғайтылды. Биылғы жылдың басынан бері 81800 жұмыс орны құрылды. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 21 мектеп ашылды. 30 мектепте мектеп автобусы іске қосылды, 100 автобус сатып алынды. Мектепке дейінгі ұйымдарда 138000 оқушы мен 5700 бала тегін тамақпен қамтылды. Жалпы сомасы 210 миллиард теңгеге 26 инвестициялық жоба іске асырылуда. 2023 жылы 70 көшеде 25 километр жаңа жол салынды, және 200 километр жолға орташа жөндеу жүргізілді. Биылғы жылы қаланың автобус паркі 1150 экологиялық таза автобуспен жаңартылды. Сонымен қатар 100 троллейбус сатып алынды. Сейсмикалық қауіпсіздікті күшейту үшін жер сілкінісі туралы ерте ескерту сейсмостанциясының 28 бірлігін орнату толығымен аяқталды.